Атаманның ақыры. Қалаға келгелі бір апта өтті. Ештеңенің байыбына бара алмай, сандалып, көше-көшені, базар-базарды тіміскілектеп, жем іздеген қандендей сарсылсып, таныс біреу кездесіп қалар ма екен деген үмітпен, әрі өткен, бері өткендердің жүздеріне жіті көз салып, бір-біріне ұқсас, ертеңнен кешке дейін бітіп бермейтін күндерін әзер өткізген Жұмат бүгін де ерте тұрып, сол машықты әрекетіне тағы кірісті. Қаладан бір кәсіп табыла ма деген мақсатпен келген еді. Өйткені туған ауылындағы мәдениет үйінде біраз жыл меңгеруші боп істеп, күнделікті нәпақасын тауып, екі баласы мен әйелін асырап, шаруасын дөңгелетіп келе жатқанда, аяқ астынан бір пысық табылып, зәулім клуб ғимаратын сатып алып, бір аптаның ішінде Жұматты аттан аударып тастағандай еді. Соңынан естігенде, ол да аспаннан түскен біреу емес екен. Сол өзі тұратын аудан әкімшілігіне лауазымды қызмет атқаратын біреудің балдызы көрінеді. Әлгі күштінің арты диірмен тартады деген мәтелдің қазіргі заманда айнымай іс жүзіне жүзеге асып тұратынын 30-дан асқан жігіт сол кездің өзінде-ақ бағамдап еді. Содан бері де біраз жыл өткен. Қаладан оқу бітірем, әмбе ауылдың ең әдемі ғимаратының тізгінін бірнеше жыл ұстап келген Жұматқа бұл соққы өте ауыр тиді. Ауылдың да өз тіршілігі бар еді. Егістік суғару, ауыл тұрғындарының малын жаю, той-томалаққа асабалық жасау, біреудің үй-жайын жөндеп, құрылысын салып беру деген сияқты ұсақ-түйек жұмыстар жетіп артылады. Бірақ саусақ қызметтен арылған Жұмат намыстанып, әуелгіде бір-екі ай өзінің жеке шаруасын реттеп, басқаға мойын бұрмай, үйінде жатып та алған. Үйінде тырп етпей жатқан еркектің аузына кім әкеліп сыбаға салып берсін? Осыны хош көрмеген әйелі де соңғы кездері жиі-жиі қыңқылдай бергесін, тәуекел деп өзінің ауылдастарымен араласып, солардың соңынан ерген. Басқа түссе баспақшыл деген. Солардың ішінде әжептәуір қызметімен әп-сәтте еріксіз қоштасқан Жұматқа әжуалап қарап, кекесін күлкімен ызасын келтіретін де табылмай қалған жоқ. Уақыт өте келе бұған да еті өліп, олар да мұны табалағанын қойып еді. Бірақ бұл жұмыстың да берекесі болмады. Солардың көбісі өз ауылдастары болғандықтан, атқарған жұмыс үшін мардымсыз тиын-тебен ұстатып, немесе бір табақ етпен, бір шөлмек арақпен алдап, Жұматты иығынан қағып, аттандырып салып отыратын. Ал өз еңбегіне тиісті өтемақы талап етуге оның да тағы дәті жете бермейтін. Өйткені ақша сұрап алақан жайды деген сөздердің ел ішін гулей есетінін алдын ала бағамдап, үндемей жүре беретін. Сөйтіп, біраз малының арқасында Жұмат осылай тіршілік етіп, 2 жыл өткен соң, ақыр аяғы бұл әрекетімен бір жола қош айтысуға бекінген. Қалаға келген соң да алдынан ешкім құшақ жая қарсы алмаған. Осыдан жарты жылдай бұрын, қақыған қыс ортасында бір ауылдасы келіп, сөйлесе келе, «Мен сені жарылқаймын, үлкен қаланың қуыс-қуысының бәрі қып-қызыл ақша, тек денсаулығың болып, ерінбесең болды, бәрін өзім қатырам» деген соң, бұл да ойланып қалып еді. Содан соң санасын әлдебір қиялдарға жеңілдірген соң, жаз шықсын, күн жылысын, сол кезде көрерміз деп жылтырма жауаппен құтылған. Сол жігіттің қаладағы мекен жайын да жазып алып, бәлкім, расында да қалаға барып, екі қолға бір жұмыс тауып алармын, табан тірейтін жерім де жоқ емес екен деп, кейін осы ойынан іштей үміт артып келген. Міне, шаһарға келісімен сол жігіттің тұратын үйін іздеп барып еді, маңдайы тасқа тигендей пәс көңілмен кейін шегінді. Міне, шаһарға келісімен сол жігіттің тұратын үйін іздеп барып еді, маңдайы тасқа тигендей пәс көңілмен кейін шегінді. Көзі шеңірейген мосқал орыс: «Осы сендер неменеге маза бермейсіңдер? Олардың бұл пәтерден кеткеніне де 2 ай болды. Ендігәрі есігімді ашпаңдар», – деп жекіп, Жұматтың танауынан астынан есікті тарс еткізіп жауып алған. Содан тауы шағылып, тауаны қайтқан бұл бірден ауылға қайтадан тартып кетуге намыс жібермей, көше-көшені аралап, сол ауылдасы бір жерден жылт етіп кездесіп қала ма деген оймен келе жатыр еді, кенет көше бойынан пәтер берем деген қағаз ұстаған бір әйелді кездестірді. Қалаға келген адамның ойына алғаш келетіні асқазанның қамы емес, жататын орын екені белгілі ғой. Жұмат жолым болатын болды ғой деп ішінен қуанып кетті. Жүзі бал-бұл жанып, әлгі әйелге жақындай берді. Сәлемдесіп алған соң, бірден сауалға көшті. «Пәтеріңіз қай ауданда?» деп, бірден оның құнын емес, орналасқан жерін сұраған. Әйел де клиент таптым ба дегендей екі көзін бағжаң еткізіп, бағанадан бергі сазарған жүзін лезде жұмсартып, жымың ете түсті. Ой, інім, тура осы орталықта. Осы жерден 2-ақ квартал, көк базарға тиіп тұр. Жұматтың бұл сөздерді естігенде тіпті төбесі көкке жетпей шақ қалды. Маған да осындай пәтер керек еді ғой. Мынау деген ғажап қой деп, қасаңсып келе жатқан жүзіне қан жүгіріп, өзі де қуаныштан қалай жымиғанын байқамай қалды. Жатар орнын алдына тосып тұрған әдеміше келген қара торы әйелдің бетінен сүйіп алғысы келді. Жүргенге жөргем ілінеді деген осы ғой. Барлық жағдай бар ғой. Әрине, бауырым, не керектің бәрі бар. Телевизор, газ, ыстық су, суық су, ванна, ас үй, кереует деп әйел тізбелеп әкетіп бара жатыр еді. Жұмат бұл пәтерді менен басқа біреу көлденең килігіп алып кете ме деген қауіппен айналасына алақ-жұлақ қарап алған соң әйелге: «Кеттік, ендеше, маған осындай пәтер керек еді», – деп оны жүруге ыңғайлады. Әйел бір нәрсеге түсінбесе керек. Ілби басып жігітті өзімен бірге ертсе де, оның келбетіне алаңдай қарай берді. Жүзінде бір түйткілдің, сауалдың нышаны бар. Бірақ жігіт оған сенімді көрінді. Бір басына жететін қайраты, айтқан сөзінен ағат кетпейтін табандылығы бар екенін байқағандай. Сондай-ақ әр сөзге сенгіш аңғалдығының бар екенін де әйел іштей пайымдап келе жатты. Әйел үйге таяй бергенде Жұматқа тосыннан сұрақ қойды. Сіз пәтердің бағасын неге сұрамайсыз? Пәтер снимать ететін адамдар бірден оның құнын сұраушы еді ғой, деп әйел күліп жіберді. Барып көрген соң келсем бе деп ойлап едім. Өйткені көріп білмей жатып қалай сұраймын, деп Жұмат та ыңғайлы пәтердің жан қинамай табыла кеткеніне әлі де қуанышты еді. Ал оның құнын әзірше шатағы жоқтай ерсілі-қарсылы өткен адамдардан уәдеге бөктірген ауылдасының жүзін кездестіріп қалам ба деген үмітпен алақ-жұлақ қарап, енді ғана әйелдің өзіне қойған соңғы сұрағын санасынан терең зерделеп шыққандай-ақ оған жалт қараған. Бұл сәтте олар подъезге де келіп кірген. Иә, кешіріңіз, пәтеріңіз қанша тұрады? Енді пәтер құнын сол пәтерге кіргеннен соң айтамын, деп әйел де қырсыққандай сазара қалды. Оның жүзінен тағы да алтын уақытымды босқа жоғалттым ба деген сұрау ізі жатқан. Өйткені бұл әйелдің де пәтер саудалап жүргені жалғыз бүгінгі күні ғана емес еді. Екеуі үшінші қабатқа көтеріліп келе жатыр еді, алдарынан бір қара мысық мияулай қарсы алып, жолдарын кесіп өтіп, төмен қарай құйрығын көтеріп жосыла жөнелді. Жұмат мысық даусынан тіксініп қалды. Қазақ мұндайға мән бермеуші еді. Арты тыныш болсын, деді ішінен күбірлеп. Бір бөлмелі пәтердің іші мұнтаздай таза екен. Екі кісілік кереует, теледидар, шар айна, сервант, киім ілетін шкаф, осы бөлменің бар жиһаздары өз орындарын тауып, әдемі бір келісімділікпен кірген қонақтың жүзіне жылылық сыйлайтындығы бірден көзге көрініп тұр. Жұматтың да іштей мерейін үстемделете түсті. Ас үйді де қош көңілмен қарап шықты. Мұнда да керек-жарақтың бәрі өз орындарын тапқан. Айналып келіп ваннаға ауысты. Онымен бірге еріп жүрген әйел де пәтердің орналасушыға ұнағанын іштей сезіп, үндемей жүр. Тек Жұматтың қойған қысқаша сұрақтарына шолақ жауап қайтарып, әйтеуір жігіттің қаржы мәселесіне қашан ойыстайтынын іштей ойлап, істің соңын күткендей анда-санда Жұматтың жүзіне сынай қарап қояды. Пәтеріңіз маған ұнады, апай, деп 40-тың ар жақ бер жағындағы әйелге күлімсірей қарады. Сіз жалғызсыз ба? Иә, жалғыз тұрсам несі бар? Жұмат сұрақтың төркініне түсінбей, әйелге сауалды жүзбен қарады. Жай айтам ғой, ақшасын төлесеңіз, тұра беріңіз. Енді тегін тұрмайтынымыз белгілі ғой, деп жігіт те жорта күлімсіреді. Сонда қанша дейсіз? 10 000 теңге. Жұмат іштей қуанып кетті. Өзі орталықта болса, көк базарға таяу орналасса, бұдан артық онда қандай пәтер керек еді? Жағасы жайлауға, көкірегі кернейге тіреліп, жүзін қуаныштың күрең лебі шарпып өткен жігіт қалтасынан тұтас 10 000 теңгені алып, әйелге ұстата берді. Рахмет деп жүзін тайдыра беруі мұң екен, әйел төтесінен тағы бір сұрақты қойып жіберген. Ертең пәтерді сағат қаншада босатасыз? Босатқаны қалай? Мен сізге ақша төлеп тұрған жоқпын ба бір айға? Әйел, мынаның есі дұрыс па өзі, қайдан келген пәле бұл, мені алдайын деп тұрған қулардың біреуі ме деп Жұматқа сенімсіз көз тастап, қабағын түйе, даусын зорайта сөйлеп кетті. Ой, інішек, қалада, тура мына өзің ауасын жұтып тұрған Алматыда айына 10 000 теңге төлеп тұратын пәтер бар деп кім айтты саған? Өзің қайдан келіп едің? Ауылдан. Не, сонда күніне 10 000 теңге төлеп тұруым керек пе? Ой, мынаған дауа жоқ екен. Иә, білмесе, білмейтін де шығар. Ауылдан келген қайыршыларға бұл да қыруар қаржы болып көрінетінін білеміз. Қой, мұнымен тәжікелесетін уақыт өткізіп тұрғанша, орныма қайтадан зытайын. Ол жерде де мен сияқты пәтер берушілер аз емес. Сыртына қарап қалтасы қалың біреу ме деп қалғанымды қарашы. Ендігәрі бәрін де сол жерде шешіп алмасам болмайды деп ойлап үлгерген әйел аяқ астынан бұртиып, екі-үш әжім сызылған маңдайын түйіп алды. Әй, інішек, сен не өзі мұнда коммунизм іздеп келгеннен саумысың? Қай ауылдан келдің? Қалаға көптен бері қатынамағаның көрініп тұр. Бұл жерде аттап басқаның ақша алады, тіпті суға дейін сатулы. Қарай гөр, 10 000 теңге беріп бір ай жатам дейді. Ой, қандай пысықсың, деп әйел кекете күлді. Қой, сенімен тәжікелесіп тұрғанда уақытым өтіп кетер. Маған да табыс табу керек. Мә, мынау 10 000 теңгең. Пәтер ұнап қалған соң Жұматтың да шыққысы келмеді. Еңсесі түсіп, жалынышты жүзбен пәтер берушіге жаутаңдай қарады. Еріксіз қалтасын сипап, әйелге тіл қатты: «Апай, ауылдан жұмыс іздеп келіп едім. Әйел, бала-шағам сонда қалды. Ол жақта жұмыс жоқ. Аяңызшы, тағы да 10 000 теңге қосып берейін». «Бір айға ма?» «Иә», – деді Жұмат, күмілжи тіл қатты. «Әй, мен саған айттым ғой, бұл қала. Мұнда жолда біреу өліп жатса да, ешкім қарамайды. Бәрінің көздегені ақша. Қалтасында ақшасы жоқ адам бұл жерде аштан өледі. Не, сонда осынау үлкен қалада не бір туыс, не бір танысың жоқ па?» «Бар еді». «Енді неге соның үйіне бармайсың?» «Таба алмадым, пәтерін ауыстырып кетіпті. Енді мен не істеймін? Осы қазақ өздерінің біреу үшін жүргендей сезінеді. Мұндай пәтерлер бір күнге, әрі кетсе 2 күнге беріледі. Бұған қалтасы қалыңдар әйелдермен демалуға келеді. Енді түсіндің бе?» – деп әйел жігіттің жүзіне бақ жая қарады. «Бір ай тұруға сенің ақшаң түгіл, шашың да жетпейді». «Түсіндім», – деп Жұматтың әрі қарай ештеңе шықпайтынына көзі жеткендей еңсесі түсіп, басы салбырап кетті. Әйел жігітке ойланып біраз тұрды. Қулық жасап тұрмағанына көзін жеткізіп, іштей аяп та кеткендей. «Сен былай істе, бауырым. Мына жақын жерде пәтер ұсынатын жер бар. Оны жетім бұрыш деп атайды. Мүмкін, оны өзің де білетін шығарсың. Менің саған беретін көмегім сонда бар да, бір айға жалға беретін пәтер ізде. Мүмкін, қаланың алыс бір шетінен арзан бірдеңе тауып аларсың. Ал енді сенің қалтаңмен орталықтан арзан пәтер тауып алам деген үмітіңді біржолата үз. Бұл әншейін бос қиял. Сол жетім бұрыштың қонақтары да өзің сияқты қазақтар. Бәлкім, біреумен бірігіп, жолың да болып қалар». Жұмат ақшасын қайтарып алған соң, әйелдің соңында қалдырып, жақын жердегі жетім бұрышқа қарай жылжыды. Біраз жыл ішінде қалада қатты өзгеріпті. Зәулім-зәулім үйлер, неше алуан дүкендер, мейманханалар іске қосылып, өзіне бұрын таныс болған кейбір ғимараттардың сырт келбеттері өзгеріп, адам танымастай қалыпқа енген. Бұрын Горький көшесімен машиналар жүріп жатушы еді, енді олай жаяу жүргіншілердің жолына айналған. Оны жібек жолы деп атайды екен. Бұған Жұмат алғашында қуанып қалып еді, бірақ кейбір жат жұрттықтар оны өздерінің тілдерінде Арбат деп аударып алғанына іштей көңілі толмады. Мәскеудегі Арбатты Алматыға әкеліп келудің қажеті қанша болды екен? Әйтеуір осы орыстардың қашан болса да, қайда жүрсе де өктемдіктері қалмайды екен деп Жұмат еріксіз күрсінді. Содан соң сол көшенің ортасына қыстыра салған дәу дүкенді көріп, тағы да ішінен басқа жер құрып қалғандай мұнысы несі деп таңданды. Маусым айының аптабы уақыт өткен сайын күшіне еніп, ыстық пен газдан уланған ауадан Жұматтың жүрегі айнып, құсқысы келді. Көлденең көп жүргіншілерден ыңғайсызданып, өзін өзі тежей жетім бұрышқа да жетті. Бұл жер оған да бұрын таныс еді, бірақ ол кезде оның айналасындағы көшелерде машина шоғыры аз, адам нөпірі де кемшін болатын. Жетім бұрыштағы құжынаған халықты көріп, тағы да іштей мүжіліп, бір уақыт тауы шағылып, тауаны қайтқандай болды. Иә, жаңағы әйел айтса айтқандай-ақ екен. Әр-әр жерде басқа ұлттардың өкілдері жылт етіп көрініп қалғанымен, жуан нөпірдің негізін құраған өз қандастары екен. Міне, солардың біреуі болып, Жұмат та өз отарын тапқан қойдай жиналған жұрттың ортасына кіре берді. Әуелі жан-жағына қарап, біреудің таныс жүзін іздегендей, тас дуалдың қабырғасында тұрған ерсілі-қарсылы жүрген адамдардың беттеріне зер сала қарай берді. Жүргенге жөргем ілінеді деген осы ғой. Осы жерде 3-4 сағаттай уақыт айналсоқтай жүріп, қарны ашып, ыстықтан әбден сілесі қатқанда барып Пәтер беретін біреуді жолықтырды. Бағана тасқа тірелген басы ұсынылған пәтерде бірден келісе кетпей, әуелі құнын, содан соң қайда орналасқанын сұрастырды. Рас, қала ішіндегі пәтер құны шарықтап тұр екен. Миығынан күлген қулар жеті атасының құнын сұрап беттері бүлк етпейтініне Жұматтың ызасы келген. Ойлап қараса, ауылдағы үйінің құны бар болғаны мұндағы пәтердің 2-3 айлық құны екен. Не деген масқара! Бірақ елден жырақта шығып кеткен соң қайтадан түк бітірмей сүмірейіп ауылына жетіп баруды тағы ар санаған Жұмат жетім бұрыштан жетімнің кебін киіп кетпеудің жолын қарастырып, соңына дейін күтуге бел байлады. Не де болса ақырын күтейін. Иә, айтқандай-ақ, жаздың күні еңкеюге таяғанда қолына қарға сағынғандай болды. Бір мосқал ұйғырға кездесіп, екеуі шүйіркелесе қалды. «Бір адам іздеп жүр едім, жалғызсың ба?» «Иә, жалғызбын. Қалаға жұмыс іздеп келіп едім», – деп Жұмат та елең ете қалды. «Менің пәтерім қаланың батысында, бұл жерден қашық. Бірақ қаланың көліктері жиі қатынайды ғой», – деп шал Жұматқа сынай қарады. «Арақ ішпейсің бе?» «Жоқ, ағай, дүниеде арақтан жек көретінім жоқ», – деп Жұмат та анау айнып қала ма дегендей оған жәутеңдей қарады. «Әй, қайдам, сендердің ағайындардың о баста тазамыз деп алады да, орнығып алған соң бастайды ғой», – деп ұйғыр шал басын шайқады. «Өзіңе қарағанда жігіт сияқтысың. Семьяң қайда?» «Ауылда қалды. Осы жақта жұмыс істеп жүргендердің көбісінің семьялары ауылда тұрады. Онда менің шаруам жоқ. Тек уақытында пәтерақыны төлеп, арақ ішіп тынышымызды алмасаң болғаны да. Барып көремін десең, еріп жүр менімен». «Аға, айына қанша төлеймін?» – деп Жұмат шегелей сұрады. Бағанағы әйелмен болған оқиға лезде есіне түсіп, аз-кем тартыншақтай қалды. «Айына 20 000 теңге, жеке времянка. Қазір жаз ғой, от жақпайсыңдар». Жұмат айына қанша ақы төлейтінін естігенде ішінен қуанып та қалды. «Ал жүріңіз ендеше», – деп жігіт шалдың алдына түсе берді. «Түбегейлі шештің бе?» – деп ұйғыр шал Жұматтың бетіне үңіле қарады. «Менің мұнда қайта-қайта келе беруіме уақытым жоқ. Үйіміз орталықтан тым алыс дедім ғой». «Тәуекел, тұрам, аға. Пәтер іздеп шаршайтын болдым. Аяқ суытып шай ішетін де мұнда ешкімім жоқ», – деп жігіт ағынан жарылған соң шалдың да көнбеуге амалы болмай, «Кеттік ендеше, ұста такси», – деп бұйырғандай болды. Қала көшелеріндегі машинада қисап жоқ екен. Жылжи тоқтап, бұлар 2 сағатта межелі жерге әзер жетті. Таксидің құны да удай екен. Жұмат таксишінің сұраған 1000 теңгесін беріп, екеуі қаланың батысында орналасқан Дружба елді мекеніндегі бір көшеден түсіп қалды. «Иә, алыс па екен? Танысып қоялық, менің атым Абдолла. Осында 40 жыл бойы тұрам. Кезінде Жаркенттен көшіп келгем. Қазақтар арасында тұрған соң қазақшаға судаймын. Менің атым Жұмат». «Е, дұрыс екен. Мұндай атты бірінші рет естуім. Бірақ атта тұрған не бар? Самый главный, арақ ішіп мас болмасаң болды». «Ондайым жоқ, аға». Абдолла еңсесі биік темір дуалмен қоршалған күрең үйдің алдына келіп, екеуі ішке енді. Ауласы кең, таза екен. Бір бұрышта иттің үйшігі орналасыпты. Бұларды көрген дәу қара қасқа овчарка бұл кімдер болды екен дегендей үйшігінен қыңсылай шығып, иесін көрген соң керіле есінеп қайыра жатты. Үйшіктен тартылған сым келесі бұрышқа дейін созылған. Үй иесі шынжырланған итті түнде ғана осы сымның бойымен бос қоя беретін сияқты. Әйтпесе тағы да болмайды. Қалада ұры қарақшылар аз ба? Тайыншадай нән итті көрген соң дуалдан секіруге кімнің батылы барады дейсің? Жұматтың ауласында иті бар. Бірақ мынандай азуы 6 қарыс адуынды емес. Әйтеуір ауылдың орташа келген маңғаз төбеті. Бөтен адамдарды қалт жібермейді. Өйткені ауланың түкпіріндегі жабық қорасында біраз ұсақ малы мен екі сиыр тұрады. Ал Абдолланың ауласында мал иісі білінбейді. Қала болған соң мұнда мал ұстау да қиын. Әмбе оған рұқсат та жоқ. Жұмат осы қағидаларды сана елегінен өткізіп, ішінен «Маған бәрібір емес пе?» деді. Шал Жұматты қарама-қарсы орналасқан екі жатақтың өзінің үйінің қатарындағы ақ қабырғалы қара есіктісіне алып келді. Есіктегі үлкен ақ құлыпты ашып, екеуі ішке кірді. Ауыз бөлмесі мұнда тұратын тұрғындардың ас ішетін орны болса керек. Газ ошақ, қабырғадағы жиналған ыдыс-аяқ, алты адамға арналған стол осыны аңғартады. Негізгі бөлменің ішінде алты төсек орналасыпты. Жұмат ішінен «Осы төсектердің біреуі менікі болды ғой. Жарайды, босқа сандала бергенше орналаса берейін. Ала жаздай жұмыс істеп, Ыңғайы болмай барып жатса, ауылыма зытып отырамын деп ойлап, үй иесінің сөйлеуін күтті. Ол да көп күттірмеді. Мынау төсек сенікі деп, есікке таяу тұрған бір кереуетті көрсетті. Неше адам тұрамыз? Ұйғыр көрмей тұрсың ба дегендей, көнере бастаған көне көздерімен қаз-қатар тізілген төсектерді аралап шықты. Сенімен алты жігіт тұрады. Бәрі де жақсы жігіттер, жан-жақтан келген қазақтар. Бір-бірімен тату-тәтті тұрады. Сен де жаман жігіт емес көрінесің. Солардың ортақ тіл табысып, үйренісіп кетесіңдер. Мүмкін, саған жұмыс тауып беруге де көмектесер. Олар қайда жұмыс істейді? Мамандықтары бар ма? Ұйғыр кекесімен мырс етті. Мынау бір аңқау болды ғой. Ауылдан алғаш рет келгендердің бәрі осындай болады-ау. Ой, туысқан, мамандықты қайтесің? Қазіргі заманда қайбіреу өз мамандығымен жұмыс істеп жүр дейсің? Жұрттың бәрі қара базарда, ақша да сонда. Мамандығы барлар айына бір рет алған болар болмас тиын-тебеніне мәз болса, ал сен базарға орналассаң, қалтаң күнде ақшаға толып отырады. Ең бір өлейін деп жүргеннің өз күніне аз дегенде 2-3 мың теңге табыс табады. Ал енді мұны 30 күнге көбейт, сонда айына қанша табатыныңды есептеп шығасың деп, Абдолла Жұматты қызықтыра түсті. Жұмат та үй иесінің сөздерін мұқият тыңдап, іштей қызыға түсті. Бағанадан бері үзілейін деген үміті ұшқындап, қайтадан қызыл шоққа айналғандай екі беті күреңітіп, денесінің сәл-пәл жеңілдей бастағанын сезді. Шіркін-ай, мынандай таршылық заманда алдыңнан біреудің олжаңды тосып отырғанына не жетсін деп, ішінен жарқын болашағын көз алдынан өткізе беріп еді, Абдолла тосын сұрақ қойды. Қалай, өзің спортпен шұғылданасың ба? Иә, аға, деп Жұмат оны неге сұрадыңыз дегендей үй иесіне сұраулы жүзбен қарады. Е, балам, ауылдан келгенің көрініп-ақ тұр екен. Бұл жерде айлаң мен күшің болмаса, мойныңа мініп алатындар да бар. Қандай спортпен айналысасың? Бокс, күреспен. Өзім ауылдың клубында осы спорт түрлерінен жаттығулар өткізгем. О, мұның жақсы екен деп, Абдолла жігіттің шымыр денесі мен жуан жұдырығына көз салып өтті. Мұны неге сұрадыңыз? Тыс, сен жалпы жаман жігіт емессің, сезіп отырмын. Байқа, бала, қазір мұнда бес жігіт тұрады, сен алтыншы болып отырсың. Жаңадан келгені бұлар сынап көреді. Араларында атамандары бар, бәрі де соған бағынады. Денесі сенікінен шағындау болғанымен, масқара күшті жігіт. Бәрі де содан өлердей қорқады. Оның айтқанын бұлжытпай орындайды. Күшті болғаны қалай деп, Жұмат шалдың сөзін бөле сұрақ қойды. Оның енді қандай спортпен шұғылданатынын білмеймін. Әйтеуір бір нәрсесі бар енді. Өзі жұмыс та істемейді. Қалғандарының табысымен күн көріп жатыр. Қызық екен деп, Жұмат таңданысын жасырмай, сонда қалай? Мен де соған жұмыс істеуім керек пе? Сен қорықпа, балам. Егер жүректі болсаң, жеңіп шығасың деп, Абдолла төрдегі кереуетке көз жіберді. Жарайды, аға, бұл әрине менің шаруам деп, Жұмат та батылданғандай қос жұдырығын түйіп алды. Көріп алдым, қандай атаман болса да. Мінекей, 20 000 теңгеңіз. Рұқсат болса, мен вокзалға барып заттарымды алып кетейін. Абдолла ал, жақсылық тілеймін деп шығып кетті. Төсекке жантая кеткен Жұмат Абдолланың айтқанын ой елегінен өткізіп, екі көзін төбеге қаратып бірсыпыра уақыт жатты. Иә, рас-ау, өзіңе өзің бекем болып, ар-намысыңды сақтай алсаң, сені де басқалардың сыйлауға мәжбүр болатынын сезесің-ау. Жаңағы шал өзіне деп кетті. Атаман деме, бәтшағардың атамсымағанын өзі зор екен. Өз атына сай ма екен, көреміз. Әскерде жүргенде талай атамандарды мұрнымен жер иіскетіп едік. Содан кейін-ақ беделім өсіп жүре берген. Бұл казарма емес қой. Мұнда командирге жеткізіп баратын стукач та жоқ шығар. Ал командиріміз Абдолла болса да, жүректі болсаң, жеңіп шығасың деп ақыл берді ғой. Осыдан кейін мен несіне аянайын? Ауылдан тірлік іздеп келген басым көрмеген, білмеген біреуге жұмыс істейін бе? Оның бетін аулақ қылсын. Бұл менің шаруам емес. Келсін, көрейік. Белдесем десе, мен де қарсы шабуылға дайынмын. Шапшамдығым да, күш-жігерім де сол атаманнан кем емес шығар. Көрейін оның әуселесін. Өзімнің бойымдағы қабілеттерімді осында бір сынап көрейін. Қой, ойланып кеттім ғой. Ерте жарықта барып вокзалдағы заттарымды алып келейін деп, Жұмат одан әрі ойланып жатуды қажет деп санамай, орнынан тұрып, сыртта тұрған қол жуғышқа бет-қолын жуған соң, вокзалға жету мақсатымен аялдамаға қарай бет алды. Вокзалдан бір-екі-үш сағатын жолға берген Жұмат көз қараңғыланып, көше шамдары жанған кезде ғана пәтеріне аяғын әзер іліктірді. Пәтер жалдаушылар әлдеқашан келіп, кешкі астарын ішіп болып, екеуі теледидар көріп, екеуі орындықтарын Сыртқа шығарып, ауладағы жарықтың астында нарды ойнап отыр екен. Бәрі де ашаңдау келген. Бойлары да бір-бірінен онша асып кетпеген. Жастары 20 мен 30-дың ішіндегі, сырт көзге қарапайым көрінетін ауылдың жігіттері сияқты. Жұмат та бәрімен қол берісіп, амандасып шықты. Олар өздерінің азан шақырып қойған аттарын айтып, жасы үлкендеуі Жұматқа ізет білдіргендей болды. Жұмат енді осылардың ішіндегі атамандарының қайсысы екенін шамалай алмай, басын біраз қатырды. Бұлар бесеу еді ғой, ол әлі келген жоқ деп ішінен түйген ол нарды ойнауға кіріскен екеудің қасына келіп тұрды. «Қалай, жігіттер, жағдайларың жақсы ма?» «Жақсы, аға. Мұнда қанша адам тұрасыңдар?» «Бесеуміз, сізбен алтау боламыз енді», – деп томпақ бет, бұйра шашты жігіт Жұматқа күлімсіреп қарады. «Нардыға қалайсыз?» «Жаман емеспіз. Енді бір жігіттерің қайда?» – деп Жұмат дәу де болса сол атаман шығар деп іштей қорытынды шығарды. «Ә, атаманның келетін уақыты болып қалыпты ғой», – деп бұйра бас қарсы отырған, жүзі сарғыш келген дүрдей ерін серігіне қарады. «Ақшасын санап, столдың үстіне қойдық. Бізде шаруасы жоқ. Атамандарың кім?» – деп сұрады Жұмат та білмейтін адамның кеспірін танытып. «Ол да осында тұра ма? Атаман деген аты ма әлде?» «О, аға, келген соң өзің көресің», – деп дүрдік ерін Жұматқа жақтырмай қарағандай сыңай танытты. «Аға, ол біздің осындағы бастығымыз ғой. Кешкі жорығынан келген соң күнделікті салығын жинап алады». «Ей, сен аузыңа ие болып, тыныш отырсаңшы», – деп дүрдік ерін Жұматқа сенімсіздікпен қарады. «Менің мұнда шаруам жоқ. Өсек тасып, адамдарды біріне шағыстыратын мінезім жоқ», – деп Жұмат байсалды сөйлеуге тырысты. «Дегенмен жұмыс іздеп келген соң, соның мән-жайын білейін дегенім ғой. Қайда жұмыс істейсіңдер? Әуелі танысып қоялық». Жұмат жұмсақ сөйлеп, екеуінің назарын өзіне аударуға тырысты. «Менің атым Жұмат». «Дарын», – деді бұйрабас. «Сәлім». «Жақсы. Хозяин көрінбейді ғой?» «Ол кісі қонаққа кетті. Мынау времянкада кімдер тұрады?» – деп Жұмат иегімен екі терезелі шағын үйді нұсқады. «Ерлі зайыптылар тұрады. Бірақ олар демалысқа ауылдарына кеткен». Жігіттердің базарда арба сүйретіндерін Абдолладан сұрап алған соң, ол тақырыпқа қайта оралуды қажет деп таппады. Жұмат ауланың түкпір жағындағы топтала өсіп тұрған жеміс ағаштарын бетке алып, солай қарай аяңдады. 20-дан астам жеміс бар екен: алма, өрік, алмұрт. Екі-үш ағаш жаңағы өздерінің нән келбеттерімен басқалармен өзгешеленіп, шеткі дуалға жақын жерде бой көтерген. Жұмат ағаштардың ортасындағы үш кісілік отырғышқа келіп отырды. Кешкі салқын ауамен кеудесін кере дем алған жігіт айналасындағы әсем көріністерге қызыға қарап, аз-кем уақыттан соң тағы қиял әлеміне сүңги берген. Әуелі ауылындағы отбасын, содан соң дос-жарандарын, ақыры жұмыссыз қалған тағдырын ойлап, алда не жағдай күтіп тұрғанын ой елегінен өткізе бастады. Әсіресе анау атаман аталып, өзімен бірге тұрып жатқан жігіттерден оның салық жинайтын әрекеті Жұматтың зығырданын қайнатып, оны көруге деген құлшынысы арта түсті. Өзінен өзі сенімді жігіт оның тепкісіне көніп, айдағанына жүруге іштей намысы жібермейді. «Құдай-ау, сонда қайдағы бір өзім сияқты біреуге күнделікті ақшамнан себепсізден себепсіз жырып беріп отырсам не болғаным? Егер оған күн сайын 500 теңгеден беріп отырсам, айына 15 мың теңге. Қайдағы бір өктемдігі өгіздің кеудесіндей біреуге беріп отырсам, оның үстіне үй иесіне 20 мыңы тағы бар. Бақандай 35 мың теңгені басқа біреудің қалтасына салып береді екем. Жарайды, үй иесін қойшы, ол жатар орын тауып беріп отыр ғой. Сонда ананікі қай өктемдік, ненің кеудемсоқтығы? Мына жігіттерді әбден басынып алған секілді ғой. Тіпті оның әлімжеттігіне еттері үйреніп алған соншалық, тіпті ақшаларын өздері жинап беріп, қалтасына салып беріп отырады екен. Масқара! Анау болса қансорғыш кенедей біреудің күні бойы тапқан азын-аулақ ақшасын қалтасына басып, шырт-шырт түкіріп, сайран салып, түннің бір уағында-ақ оралады екен. Нағыз рахат өмір сонікі ғой. Егер әрбір адамнан айына 15 мыңнан жинап отырса, сонда 5 мың адамның берген несібесі қанша болмақ? 75 мың теңге. Астапыралла, біздің ауылда осыншама қаржыны жұмыс істемейтін адам түгілі, таңертеңнен күн батқанша теріңді тарам-тарам етіп, сорғалатып жүріп еңбек етсең де, бұл қаржыға жету арман болар». Жұмат өз ойынан өзі шошып кетті. «Осы уақытқа дейін біраз нәрсені көрсем де, мұндайды көргем де, естімегем де. Небір сорақылықтың бәрі қалада екен ғой», – деп ауыр күрсінді. Содан соң қиялының бағытын үй иесіне қарай бұрды. «Жұмыртқадан жүн қырқатын бұл да бір зәлім адам ау деймін. Бірақ Абдолланың енді атаманға қарағанда ұсынары бар ғой. Үй-жай сонікі. Мұндай заманға да бейімделе білу небір шеберлік пен пысықтықты қажет ететін даусыз. Осыларды асырап, шай-тұзын айырып отырғанда ауылдан жұмыс іздеп келген біз сияқтылар болу керек. Ақшаны да сабазың тауып жатқан секілді ғой. Біз алты адам екенбіз, әрбіреуінен 20 000 теңге. Есептеп көр, анау ерлі-зайыптылардан да аз ақша алмайтын шығар. Қалауың келсе, қарып ал деген осы-ау. Атаманның қасындағыларға не істеп жүргені оған бәрібір сияқты. Оған да ай сайын мөлшерлі ақшасын қалтасына сүңгітіп отырсаң болғаны. Одан басқа оған ештеңенің қажеті жоқ. Қазақтар бір-бірімен қырылса ма, төбелесе ме, дауласа ма, оған шыбын шаққандай әсер етпейтіні анық. Студент кезімде мен де төрт баламен бірігіп бір орыс кемпірдің пәтерінде тұрып едім. Ол да уақыты келгенде бәрімізден ақшаны жинап алып, шекірейте миығынан күліп кете беретін. Бұл да сол сияқты тіршілік. Жұмат соңғы ойын сабақтап үлгермей келе жатқан адамға жалт қарады. Ағаш арасындағы көлеңкелер адамның жүзін жасырып, оның кім екенін бірден тани алмады. Бәлкім, атаман жатын орынға оралған шығар. Зер сала қарып еді, әлгіндегі бұйра бас жігіт Дарын екен. Ауланың оң жақ бұрышында орналасқан төрт бұрыш ағаш қорапқа қарай кетіп бара жатыр. Осы бір имандылау жігіт көрінеді. Қазір кері қайтқан соң шақырып, әңгімеге тартайын деп ойлаған Жұмат бұйра басты шаруасын тындырып болған соң өзіне шақырды. «Иә, дем алып отырсыз ба, аға?» – деп Дарын Жұматтың ойлы көздеріне жанарын сүзіп, жөткірініп қойды. «Кешкі ауа ғажап екен, ағаштың арасы қандай рахат», – деп Жұмат та таза ауаны құшырлана жұтып, кеудесін керіп-керіп қойды. «Кел, қасыма отыр, біраз әңгіме дүкен құрайық». Жұмат өзінің ауылдағы жағдайы туралы, мұнда қандай мақсатпен келген жайында қысқаша мағлұмат беріп өтті. Дарын да өзінің тағдыры туралы қысқаша мағлұмат беріп өтті. Ауылда туып өскен туралы, сонда мектепті бітіріп, қалаға оқуға түсуге келіп, 2-3 жыл жолы болмай, біресе емтиханнан құлап, біресе конкурстан өте алмай, тауы шағылған жөнінде, ақыр аяғында жоғары оқу орындарының көбісі ақылы оқытуға ауысқанда төлейтін қара бақыр болмаған соң, ақша табу мақсатымен базарда арба сүйреуге мәжбүр болғанын Жұматтың алдына жайып салды. Әкесінің бір кездерде трактордың астында кездейсоқ түсіп, бір аяқтан айырылып, мүгедек болып қалғанын, шешесі күйеуінің және біраз малдың қамымен үйде отырғанын да жасырмай айтып берді. Бірі іні, бірі қарындасы мектептің соңғы сыныптарында оқиды екен. Мұнда жүріп азын-аулақ табысының жартысын соларға жіберіп тұратын көрінеді. «Әрине, біреудің қалтасындағы ақшасын санаған ыңғайсыз-ақ. Дегенмен менің де тағдырым сенікімен ерекшеленіп тұрғаны шамалы. Ауылда қазір жұмыс жоқ. Жұмыс болмаған соң табыс қайдан болсын? Әрине, шабашка деген өзің де білесің ғой. Ол тұрақты жұмыс емес. Бірде болса, бірде болмайды. Соның өзінде өзің жасаған еңбегіңнің ақысын толық ала алмайсың. Қазақты өзің білесің ғой». «Иә», – деп Дарын құптағандай басын изеді. «Менен сенің сұрайын дегенім, күніне қанша табыс табасыңдар?» – деп Жұмат жұлдыздары жарқырай бастаған аспанға көз жүгіртті. «Аға, сізден несін жасырайын», – деп Дарын байсалды сөйледі. «Ақша табайын деген адамға жұмыс табылады мұнда. Күніне ең құрығанда 2000 теңге табамыз. Онда да клиенттерге байланысты. Кейде 4-5 мың теңгеге дейін табатын күндеріміз болады». «Ол жақсы екен», – деп Жұмат та қуанышын жасырмай. «Мен де сондай бір жұмыс тауып алсам деймін. Бізге стол басында отырып істейтін жұмыс мұнда кім берсін?» «Уайымдамаңыз, аға, өзіміз көмектесеміз сізге». Дарынның сөзіне Жұматтың көңілі жылып салды. Содан соң оның ойына атаман оралды. Ол туралы білгісі келген құштарлығы белең алып, Жұмат сәл-пәл кідірістен кейін жігіттің жүзіне жанар аударып сұрақ қойды. «Бауырым, бағана анау жігітпен әңгімелесіп отырғанда атаман деген біреу туралы айтып едіңдер. Ол кім, осында тұратын адам ба?» – деп жайбарақат. Дарын мұндай сұрақты күтпесе керек, жан-жағына ала-жұлақ қарап, біреу төніп келе ма деп дегбірсіздене қалды. Жігіттің мұнысына қарап, Жұмат та расында да ол бір осал жан болмады ғой деп ойлады. «Атаман». Дарын жарық түсіп тұрған аулаға көз жіберді. «Ол осында бізбен бірге тұратын жігіт. Ол туралы айтсам ба екен?» – деп ол Жұматқа сенімсіздеу көз тастап өтті. «Қорықпай айта бер, бауырым», – деп Жұмат та оның үрейін бір сәт жеңілдеткендей болып. «Бірге тұратын болған соң бір-бірімізді біліп жүргеніміз жақсы ғой. Мен өсек таситын, біреуді сататын адам емеспін, бауырым, маған сенуіңе болады». «Солай ма?» Дарынның қорғасын бұлттай үйірілген үрейі сейілейін деді. «Ол біздің атына заты сай қожайынымыз ғой», – деп үрейден әлі де Толық арыла алмаған Дарын тағы да үнсіз қалды. Сіз сұрап отырғаннан кейін болса да шындықты айтайын. Ол мына хозяинның оң қолы. Бізді әбден қорқытып, қанымызды ішті. Күніне 500 теңгеден салық жинап береміз. Бергіміз келмесе, ұрады. Өзі каратист. Жабылып қарсы шығайық десек, достарымды ертіп әкеліп, иттей қыламыз ба деп қорқады. Бүйткенше басқа пәтерге ауысып кетпейсіңдер ме деп шыдай алмаған Жұмат Дарынның сөзін бөле сұрақ қойды. Қалай кетеміз? Құжаттарымыздың бәрін жинап алған, деп Дарын күмілжи берді. Бұдан басқа қайда барамыз? Пәтерақы барлық жерде қымбат. Құрсын деп 500 теңгені күн сайын қалтасына салып отырамыз. Бесеумізден 2,5 мың теңге жинап алады. Кейде одан да көбірек сұрайды. Қызық екен, деп Жұмат еріксіз басын шайқады. Сендер оны әбден дәндетіп алған екенсіңдер, бауырым. Ол енді менен де алып тұратын бола ма? Әрине. Ал енді менің орнымда бұрын кім болып еді? Бір бала болған. Ол оған шыдай алмай, ауылына біржолата кетіп тынды. Жұмат жігіттің әңгімесін санасына пісіріп, біраз уақыт ойға шомды. Сонда бұл кім болды екен, ә? Үй иесі Абдолламен сыбайлас дейді. Қазақ емес, ұйғыр шығар. Қазақ тілінде Қазақстанда ғана таза сөйлейтін ұйғырлар аз ба мұнда? Бірақ ауылдан келген мынандай аңқау қазақ жігіттері оның қай ұлттан екенін қайдан білсін? Тіпті оны сұрауға да бата алмай жүрген шығар. Бұл атамандарыңның аты кім болды сонда? Ахмет дейді өзі. Хозяин Ахмади деп шақырады. Менің ойым шынымен-ақ өзімді алдамаушы еді. Бірақ бұл туралы жігіттерге айтпай-ақ қояйын деген қорытындыға келді. Ол енді қашан келеді? Біраз уақыттан кейін келіп қалар, деп Дарын тағы есік жаққа жанар сүзді. Былай істейік, бауырым, деп Жұмат ойлана сөйледі. Сен ана жігіттеріңе қазір барып айт. Бәріміз бірігіп оған қарсы тұрмасақ болмайды. Бірақ менің пайымдауымша, ол бірден маған назар аударып, менімен сөйлескісі келетіні анық. Мені бірден итеріп әкетуге тырысады. Мен де оған оңай жау болмайын деп отырмын. Ахмадиға қарсы тұра алатын күш-қуат менде жетеді. Дарын солай ма дегендей, Жұматқа көзінің отын жылтылдатып, үмітпен қарады. Дарын жүгіріп барып, жігіттерге Жұматтың сөздерін қайталап, қолтықтарына су бүркіп қайтты. Төрт жігіттің төртеуі де оған іштей ызалы екендіктерін білдіргендей топталып, Жұматтың қасына келіп, үйір басын көрген жылқылардай топтала қалды. Түсіндіңдер ғой, деп Жұмат та жігерленіп, аналарға дем бере сөйледі. Ал енді әзірше өз шаруаларыңмен айналыса беріңдер. Уақыт көп күттірмеді. Есік сықырлап ашылып, ішіне енген атаманның келбеті байқалды. Жұмат үй иесінің табалдырығында отыр еді. Атаман Жұматтың қасына жақындады. Ол бейтаныс жігіт тұрып келіп өзіне сәлем берді деп ойлаған болу керек, екі қадамда жетпей бір орында тұрып қалды. Жұмат та оның ойын сезгендей, ләм-мим деместен атаманның сырт келбетін көз алдынан өткізіп шықты. Ол да бірден сөз қозғасы келмеді ме, әлде ішін босатқысы келді ме, әйтеуір көп бөгелмей ауланың бұрышына қарай беттеді. Денесі шымыр, бойы Жұматтан сәл аласалау келген, оң жақ бетінде тыртығы бар, қабағы түнеріңкі. Жүзінен оның қай ұлтқа жататынын бірден анықтау мүмкін емес көрінді. Кей сәттерде екі ұлттың жүздерінің ұқсас келетінін де жоққа шығармау керек. Жұмат осыны ойлап, не де болса атаманның өзіне деген қазіргі сәттегі іс-қимылын күтуге іштей дайын отыр еді. Тағы да сәл-пәл ішкі қиялында өріс беріп, Абдолланың айтқан сөздерін саралап шықты. Бәлкім, екеуінің ым-жымы бір шығар. Манағы сөздерді мені алдын ала қорқытып, бірден зәремді алу үшін айтқан шығар. Оның кім екенін алдын ала сездіріп, оған бірден бағына кетсін деген ниетпен менің зәремді алуы да мүмкін ғой. Бәлкім, ауылдан келген меңіреу қазақтың біреуі ме деген ойының да болуы ғажап емес қой. Сен маған ұнадың дейді. Ал басқа жігіттердің менен қай жері кем? Олар да қарапайым қазақтың жас азаматтары емес пе? Сонда менің күшімді тексеру Абдолланың негізгі мақсаты болды ма? Жұмат қиялын сарапқа салып үлгермей, Ахмади да шаруасын тындырып болып, орнынан тұрып, оның қасына таяды. Тағы да Жұматтың жүзіне тесіле қарап, сәлем дәметкендей үнсіз тұрды. Манағы екі жігіт жоғарыдан төгілген жарықтың астында тағы да нарды ойнауға кіріскен. Дарын анда-санда не болар екен дегендей бұларға ұрлана мойнын бұрып қояды. «Иә, братан, неге амандаспайсың? Өзің деловойсың ба, қалай?» деп атаман кекете жымиды. Оның жасы әжептәуір кіші екенін Жұмат о баста-ақ сезген. Братишка, біріншіден, сырттан кірген адам бірінші боп сәлем беруші еді. Екіншіден, байқаймын, жасың да кіші сияқты. Ахмади ішіп алған қызу сияқты. Арақтың иісі де бұрқ ете қалды. Бірақ мас емес, шалаңғырт. Ерлікке емінбей баруға бұл да жетіп жатқан сияқты. Ей, сен не деп тұрсың өзі? Маған ақыл үйрететін сен соншама кім едің келмей жатып? Мен сенің үйіңе қонаққа келгенім жоқ. Үй иесімен келісіп пәтер жалдап келдім. Менімен осылай сөйлесетін сен кім едің? Мен үшін, деп Жұмат та ызаға булыға тіл қатты. Оның әлімжеттік жасап тұрғанын бірден сезіп, атаманның іс-қимылын жіті бақылап тұр еді. Бірден аяғына ерік бермейтін етіп, Ахмадиға жақын келді. Жұматтың осал жау емес екенін ол да сезді. Бірақ балаларды басынып, тепкісіне алып жүрген ол да қазіргі сәтте ештеңеден тайынғысы келмейтінін Жұмат та іштей сезіп тұр. Ә, сен не деп былшылдап тұрсың, деп атаман өктемдігін еселей түсті. Батыр болсаң, былай шықшы. Екеуі жеміс ағаштарына таяу жердегі алаңқайға келді. Сөзді тағы да атаман өрбітті. Сен не, қайдан келген батыр едің, деп Ахмади Жұматтың өңірінен ұстай берем деп талпынғанда, ол да қорғасындай жұдырығымен Ахмадидің қолын қағып жіберді. Атаман сәл шегініп барып, кілт бұрылып, Жұматтың басынан аяғымен тебуге әрекет жасап еді, бірақ жылдамдығы мен сезімсалдығы одан кем емес Жұмат та кілт шегініп, Ахмадидің көкке көтерілген аяғын көз ілеспейтін шапшаңдығымен бір қолмен шап беріп ұстап алды да, екінші қолын іске қосып, бар пәрменімен бұрап жіберді. Тепе-теңдікті ұстап үлгермеген атаман жерге гүрс етіп құлай берген сәтте бүйірінен оңдырмай теуіп те үлгерді. Аяғы бұралып, қатты соққы тиген әудемсоқ жігіт асфальт төселген аулаға гүрс етіп кесілген ағаштай құлап түсті. Мә саған керек болса, деп тұруға әрекеттене бастаған атаманды тепкілей бастаған жігіттерді Жұмат әрең тоқтатты. Бәріміз жабылып бір жігітке қарсы тұрғанымыз ұят болар. Бұл итке осы таяқ та аз көрінбес, деп жігіттерден Ахмадиді қақпалай берді. Бұл жендеттің бізге көрсетпеген қорлығы аз емес. Күнделікті маңдай терімізбен тапқан ақшамызды сыпырып алады, деп өшіккен жігіттер өздеріне салса, Ахмадиді жеп қоятын түрлері бар. Біраз уақыттан соң оңбай таяқ жеген Ахмади да орнынан әзер көтеріліп, сүйретіле времянкаға қарай жүрді. Жыны басылған бурадай мойны салбырай, қабағы түсіп кетіпті. Қолында отты қаруы болса, бәрін де атып тастайтындай-ақ, көзінен ызғар шашып, жігіттерді ішінен боқтап бара жатқандай. Жұматтың да оған деген ашуы зор еді. Бұл жақта адамгершіліктің, ізгіліктің, адамды сыйлау деген сезімнің жоғалып, осының бәрін тек қана ақшаға айырбастала бастағанына толық көзін жеткізді. Жігіттер де мәз болысып, атаманды әжуа еткендей бір-біріне қарасып, мырс-мырс күлісіп жатты. Жұмат енді қайткен күнде де Ахмадиға билікті бергісі келмеді. Іле оның соңынан ішке еніп, төсегіне жантаюға дайындалған оған тіл қатты. Сен бүгіннен бастап мына төсекке жатасың, деп Жұмат есік жақтағы өзіне арналған төсекті нұсқады. Қазір матрас, көрпелеріңді ауыстыр. Атаман Жұматтың айтқанын істеуге мәжбүр болып, төсегін ауыстырып, бетін қабырғаға қаратып жатып қалды. Біраз уақыттан соң бірнеше айға созылған езгіден құтылып, бойлары жеңілдеген жігіттер де бастары жастыққа тиісімен ұйқы құшағына енген. Жұмат ауылда жүргенде ерте оянып дағдыланған жігіт еді. Жаздың қысқы таңы атар бастаған кезде неге екені белгісіз оянып кетті. Үйдің іші алагеуім болғанымен, сондағы дүниелердің бәрі көзге ап-анық көрініп тұр. Жігіттердің кейбіреулері жеңіл қорылдап, енді біреулері пысылдап ұйықтап жатыр. Төрде жатқан Жұмат есікке таяу орналасқан атаманның төсегіне ұрлана көз салды, бірақ ешкімді байқай алмады. Көздерін уқалап тағы да қарады. Мәссаған, Ахмади орнында жоқ, төсегі қаңырап бос қалған. Бұл қайда жүр екен? Бәлкім, ерте тұрып сыртта жүрген болар деген оймен ақырын орнынан көтеріліп, сыртқа беттеді. Ауланы аралап, ағаштардың араларын сүзіп шықты, бірақ атаманның қарасы көзге шалынған жоқ. Жұмат келіп тұруға тақыған мезгілімді бағымдап, жігіттерді оятты. Атаман зытып кетіпті. Жігіттер аң-таң болысып, назарларын бос жатқан төсекке аударысты. Аға, сізге рахмет, жендеттен құтқардыңыз. Жұмат та ішінен қуанып отыр. Енді ешкім де маған өктемдік жүргізбес. Қаланың өміріне бейімделіп, қатал болған да дұрыс-ау деймін. Ол ойын сабақтап үлгермей жатып, аты-жөні белгісіз тапал келген қара домалақ жігіт үн қатты. Енді біздің атаман сіз боласыз, деп қойып қалды. Атаманның жағымсыз істері туралы естіп, көзімен көріп білген Жұматқа бұл сөздер ұнамай қалды. Алайда сабырлық танытып, жай сөйледі. Атаман болудан Құдай сақтасын, бауырым. Мен сендерге осыдан былай аға болайын. Аға деп сыйлап жүрсеңдер болды. Бәріміздің де ауылдан жұмыс іздеп келген тағдырымыз бір, ағайын екенбіз. Бір-бірімізге қамқор болып, тату-тәтті тұрайық. Бәріміздің басымыз біріксе, бізді ешқандай жау ала алмайды, деп Жұмат жігіттерді бір-бірден шолып өтті. Аға, сіз нағыз азамат екенсіз. Мұнда келгелі біз әлі осындай жылы сөздер естігеніміз жоқ, деп Дарын ағынан жарылды. Жұмат та ішінен толқып отыр. Осындай жігіттердің арқасында жолы болатындығына сенімі арта түскендей. Шіркін, адамды адам аға тұтып, бір-біріне жанашырлық танытатын заман қашан туар екен? Ол жеңіл күрсінді. Көз алдында атаманның ақырғы сәті елестеді. Әңгіменің соңы. Әңгіме авторы Дәлелбек Батыр.